Йоу, достар, видео басталмастан бұрын сіздерге бұл видеода дисклеймерде, иә. Менде, достар, бұл жерде соткам қатты, себебі деген, мысалы, ана бір командамен PvP басып жатқан кезде менде сотка деген экран дірілдеп жатты, пыш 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 деген дауыстар шықты. Сол үшін енді ренжімеңіздер. Және де осы менімен совместка түсірген қыздардың каналдары описаниеда болады. Міндетті түрде осы қыздарға тіркеліп, қолдап кетеміз. Енді қазақ ютубын дамытып жүрген қыздар деп ойлаймын. Енді описаниясы болады. Ал енді видеоға кеттік, достар. Достар, видео басталмастан бұрын мен сіздерге өзімнің Дискорд конфамды ұсынамын. Себебі сіздер бұл жерден менімен бірге және де басқа балдармен бірге бәріміз әңгіме айтатын боламыз. Егер сіздер кіргілеріңіз келсе, осы видеоның сілтемесінде менің Дискорд конфам болады, кіріп кетіңіздер. Бәріміз әңгіме айтып, видео түсіріп түсіретін боламыз. Ал енді видеоға кеттік. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Онтик, және менің қасымда кім? Руфинка. Және Милашка. Иә, достар, Милашка деген ішім, ол деген Дискордта отыр, сондықтан ол сөйлей алмайды, себебі Дискордта отыр дегендей. Иә, достар, енді бүгінгі видеода мен Руфинка және де бір Милашка деген қызбен, яғни қыздармен бедварс түсіретін боламын. Егер сендерге осы бедварс ұнаса, ол міндетті түрде лайктарыңызды басыңыздар, арнаға тіркеліңіздер. Ал енді біз видеомызға кеттік, достар. Тачиш, тачиш, енді басталды. Достар, біз өзіміздің кереметтей каткамызға да келіп жеттік. Енді бұл каткада ағаммен бірге тащить етуге тырысатын боламын. Және де қасымызда Милашка деген қыз бар. Иә, в общем. Осы видео ұнаса, егер де лайк басып отырыңдар. Ой, блин, құлап қалдым. Қолымды үйрете алмадым. Короче, бұл видеода кім, Милашка деген неде, десте отыр. Дискорд. Дауысын жауып отыр дегендей. Мен просто алдында, достар, немді сатып жібердім, Көтеншік бала деген аккаунт. Морни деген бала, білетін шығарсыздар Морни деген ютуберді. Иә, блин, мынада вообще терезе көрінбейтін, ыңғайсыз болған екен. Менде көрініп отыр. Енді мен басқа, короче, Милашка центрге жеттім. Так, секір, секір, бол, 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 бол. Опа, қазір қараңдар. Қазір мен закуп жасап барамын. Ой, мәшинені ұрайын. Ух ты, кровать қалды. А, ойбай, Мила маған кровать қалдырады деп ойлаймын. Так. Ей, Мила, ей, ей. Опана. Бермей жатыр ма ештеңке? Ой, жоқ, береді ғой. Біздіңше бермей. Бермейді. Опана, мен алып кеттім. Ё-моё, достар, көрдіңіздер ме? Я, в общем, Миланың да және Руфинканың да арнасы описаниеда болады. Қазақ қыздарына тіркеліп кетеміз. Блин, өліп қала беремін. Жердан қолым тайғанап кете берді. Опана, бізге центрге бір пацан келіпті. Ей, көке, мен барайын, а, мен барайыншы сарыға. Давай, давай, қазір сындырсың. Сен маған ашып берші қазір аналардың кроватын. Келсе центрге. Менде слабый кит, сондықтан мен ата алмаймын. В общем, балдар, менде үш МВП қалды. Иә, сосын бір вип қалды. Алам десеңіздер, бұл DSLC немесе VKLC келіңіздер. Руфинаның, Руфинканың LC-сына келсеңіздер болады. ВК, мен ВК-м LC-да болатын болады. Қалдырып кетеміз міндетті түрде описание. Блин, мынау ана сары кетті біздің базаға, ұстаңдар. Емес, а, ой, кім, Милашка, ұста. Оба. Сарыны сындыр. Ой, шеше, мен өліп қалдым. Давай, давай, сен бара бер, сындыра бер. Артымнан келіп кіре. Ой, мен онда базаға не үшін келдім? Нихуя не понял. Ну, очень интересно. Ё-моё. Окей, thank you. Thank you very much деймін. Я, в общем, балдар, тағы да кіммен совместка қалайсыңдар? В общем, давайте бәріміз жазып кетеміз. Я, я просто не айтарымды ұмытып қалдым, ё-моё. Короче, лайктарыңызды басыңыздар, егер келесі совместка түсір десеңіздер, 65 лайктан кейін түсірсеңіздер болады, я. Так. Тоғыз. Короче, Руфина кеткенше мына жерде мынаны өлтіріп тұрайық. Қазір барамын. Бачканы. Енді, достар, жақында сотқа келсем, Алла бұйырса. Бұйырса, он бұйырса, бұл ютубердің де кереметтей, бұйырса, Алла қаласа, соткасы болады, соткасы болатын болады. Сол кезде сіздерге 1.14 немесе тағы да басқа версиялармен кереметтей видео шығарып тұратын болады. Соған Сондықтан осы арнаға жазылып, лайк басып, қолдап отырайық. Осындай смело сындыр. Бір нубты нубты сындырып мақтанып кетті иә. Короче, блин, жаңа 8 золото алғаннан крипер зік зік беретін иә. Е, мен өлтіремін, мен өлтіремін. Астын, астын өлт, астын, астынан сындыр. Е, мен өлтірейін, сен кете бер. Ой, мына жерде. Қазір, достар, екінші каткада мен мына РП-ны ауыстырып келемін, ё-моё, надоел. Достар, Бұның қалай не істегенін білмей жатсың ғой. Милашка өліп қалыпты. Ой, ой, Милашка, Шилашка дей ма? Ойнап айтамын. Енді, балдар, екі арнаға тіркеліп кетеміз. Мен міндетті түрде описанияға каналдарын бәрін беріп кететін болам. Ё-моё! Мына РП деген надоел шыға жіберді. В общем, ешқандай ешкімге ұнамайтын сияқты мына РП, иә. Маған ұнайды. Саған бүткіл РП ұнайды ғой. Я, в общем, деп айтып қоя қояйыншы. Осы видеоға енді 50 лайк жинап тастайық, 50 немесе 60. Ух ты, Сайнан қара, ё-моё. Ёб твою мать, а. Жақсы көреді, лайк басыңдар. Морни, морни. Ойбай, морни несі? Да, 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 палка, палка, палка шығар, Руфина. О, болды, болды, өлтірдім. Білейін, менде қатып жатыр, в общем, балдар. Милашка алынып қалды. Әне де ода меч болған. О, қазір өзім алып қайтамын, қазір көресіздер де. Жоқ, мен О, Руфинка алып тастапты. Ё-моё, не деген ташыр, а? Не деген келбет, келбет. Жақында, балдар, енді Борнимен бәрімен совместка түсетін болады. Кереметтей бір видео болды. Енді қасында болған Руфинка. Және де Енді Милашка, иә, Милашка деген енді Дискордта отырғаннан кейін ол ішім сөйлегісі келген жоқ, иә, микрофонды дұрыс жасамайды, сондықтан ол сөйлегісі келген жоқ. Енді, достар, сіздермен бірге міне осындай қыздармен өте кереметтей Бедварс түсірдік. Енді лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліп отырыңыздар. Енді екі қыздың да, енді екі ютубершаның да, екі мкпшницаның да каналы описанияда болады, сондықтан тіркеліп қолдап жібереміз. Ал енді мен видеомды аяқтаймын. Сау болыңыздар, тәутем.